Қазақстан Республикасы энергетика вице-министрі Ерлан Ақкенжеев пен қала әкімі Ғабит Сыздықбековтің қатысуымен өткен мәжілісте Шымкент мұнай өңдеу зауытын кеңейту жобасының мәселелері талқыланды. Жиында зауытты ұлғайтуға бағытталған жол картасын жүзеге асыру тетіктері мен өзекті мәселелер қаралды. Мәжілісте қала әкімі зауытты кеңейту жобасын жүзеге асыру барысындағы жұмыстарға тоқталды. Еліміздегі жетекші үш кәсіпорынның бірі Шымкент мұнай өңдеу зауытының жылдық қуатын 12 миллион тоннаға дейін ұлғайту бойынша үкімет тапсырма берген болатын. Осы бағытта тиісті жұмыстар атқарылуда. Энергетика министрлігі мен кәсіпорын басшылары Қытай еліне іссапарға барып, өндірістік қуатты ұлғайту бойынша SNPS стратегиялық әріптестерімен бірлескен жұмыс туралы уағдаластыққа қол жеткізді. Маңызды жобаға әкімдік тарапынан қолдау көрсетіледі. Осы ойда әкімдік пен кәсіпорын мамандары бірлесіп, өндірісті кеңейту жобасын жүзеге асыру бойынша жол картасын талқылап әзірледі. Жол картасының орындалуы қала әкімінің жеке бақылауында болады. Жиында зауытты кеңейтуге бағытталған жол картасын тиімді жүзеге асыруда кешенді жоспар пысықталды. Гүлназ Асан, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.